Чкалов су қоймасында ұлттық ұлан орталық өнерлік әскери қолбасшылығы сарбаздарының оқу жаттығу жиыны өтіп жатыр. Мұнда әскери қызметкерлердің бронды транспортерлер мен су кедергілерін бағындыру қабілеттері сынға салынуда. Қозғалыс барысында оқ ату, белгіленген уақытта жасанды кедергілерді еңсеру бұның бәрі негізгі тапсырмалар болып табылады. Аталмыш шараға орталық өнерлік әскери қолбасшылығының жеке құрамы қатысуда. Орталық өңірлік әскери қолбасшылығының сарбаздары білімдерін бекітуге арналған оқу жаттығулардың негізгі тапсырмасы БТР-80 көлігімен су кедергілерін бағындыру. Офицерлердің тәжірибелік дағдылары мен кәсіби біліктіліктерін арттыру үшін полигон нағыз ұрыс алаңына барынша жақындатылған. Мұнда командирлер өздерінің шеберліктері мен тапқырлығын көрсетеді. Себебі арнайы мақсаттағы техника мен су кедергілерінен мінсіз өту кез келген экипаж құрамының қолынан келе бермейді. Для участия в учебно-методическом сборе привлечены командиры воинских частей. Аталмыш оқу-жаттығу алаңында әскерилер, бронды транспортерлер мен су кедергілерін бағындыру біліктіліктерін арттырады. Экипаж мүшелерінің ұрысталасындағы өзара түсінісу мен бірін-бірі алмастыра білу шеберліктері шыңдалады. Бастысы әскери дайындық, сарбаздар тасымалдау және далалық жерлерде техниканы жөндеу қабілеттері пысықталады. Жаттығу жұмыстарында командирлер тек қана тапсырма беріп қоймай, өздерде арнайы техниканың тізгінін қолдарын алды. Тіпті өңірлік қолбасшылығының генерал-майоры Еркін Ботақановтың өзі БТР мен кедергілерді бағындыру бойынша жас мамандарға шеберлік сабағын көрсетті. Биылғы жылы Қазақстан Республикасының қарулы күштері 25 жылдық мерейтойын атап өткен болатын. Қарулы күштерінің бас қолбасшысы, яғни елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев, қарулы күштерінің жасақталуы мен кәсіби шеберлігіне ден қою керектігін атап айтқан болатын. Және де кез келген жағдайда елінің намысын қорғайтын мамандар дайындау жүктеді. Сол себепті де мұндай оқу-жаттығу жұмыстары жиі өткізіліп тұрады. Оқу-жаттығу жиында әр маман өзінің біліктілігі мен кәсіби шеберлігінің жоғары деңгейде екендігін көрсетті және де жүктелген тапсырмаларды абыроймен орындап шықты. Основная наша цель это совершенствовать все наши. Бүгінгі оқу-жаттығу жиында әр сарбаз өзінің шеберлігін тиісті дәрежеде көрсете алды. Біздің де басты мақсатымыз шыңдалған маман дайындап шығару. Әрине, бүгінгі оқу-жаттығу жиыны экипаж өкілдеріне оңайға соқпады. Дегенмен кәсіби маман ол әркез өзінің дайындығы жоғары екенін дәлелдейді. Мұндай оқу-жаттығу жиыны жыл сайын орталық өңірлік қолбасшылығының қатысуымен ұйымдастырылады. Және де өтетін орны да өзгерген емес. Чкалов су қоймасы. Мұнда демалуға келушілер әскери мамандардың кәсіби шеберлігінің куәсі болды. Айжан Ералықызы, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.